Сәлеметсіздер ме? Бізде сайлауда ең көп кездесетін мәселелердің бірі ол комиссия мүшелері бақылаушыларға бізді фото-видеоға түсірмеңдер, оған құқықтарың жоқ деп жатады. Осындай комиссия мүшелерінің құлағына алтын сырға. Бақылаушы сізді еркін фото-видеоға түсіре алады және оған құқық беретін ең бірінші кезекте Қазақстан Республикасының Конституциясы. Конституцияның 20 бабында былай делінген: әркімнің заң жүзінде тыйым салынбаған кез келген тәсілмен еркін ақпарат алуға және оны таратуға құқығы бар. Екінші, Қазақстан Республикасының сайлау туралы конституциялық заңының 21 бабында дауыс беру барысында және оның қорытындыларын шығаруға кедергі жасамай фото жазба, дыбыс жазба және бейне жазба жасауға болады делінген. Үшінші, Қазақстан Республикасының бақ туралы заңының 14 бабында егер осы адам ойын-сауық, мәдени-бұқаралық, мәдени саласында әлеуметтік маңызы бар спорттық бұқаралық шараларда, бейбіт жиналыстарда және өзге де жария шараларда болса немесе қатысса, егер тартылатын ақпаратта адамның бет бейнесі және осы адамның қызметтік жұмысымен және жария қызметімен байланысты мәліметтер қамтылса, бейнеленетін адамның келісімі талап етілмейді делінген. Яғни сіз сайлау комиссиясының мүшесі болуға келісім беру арқылы сіз жария іс-шараға қатысушысыз және комиссия мүшесі деген лауазымыңыз бар. Сол себепті сізді фото-видео жазбаға түсіру үшін бақылаушы сізден рұқсат сұрауға міндетті емес. Келесі, Қазақстан Республикасының ақпаратқа қол жеткізу туралы заңының 6 бабында былай делінген: адамның және азаматтың құқықтары мен бостандықтарының бұзылу фактілері кезінде және мемлекеттік ақпарат иеленушілердің, олардың лауазымды адамдарының заңдылықты бұзу фактілері болған жағдайда ақпаратқа қол жеткізуге шектеу қойылмайды делінген. Сондықтан да, құрметті комиссия мүшелері, сіздер сайлау учаскесінде комиссия мүшесі болуға келісім беру арқылы, біріншіден, сіз жария іс-шараға араласушысыз, екіншіден, сіз лауазымды тұлғасыз. Сондықтан бақылаушыларға фото-видео жазбаға түсірмеңіз деп айтуға сіздің ешқандай құқығыңыз жоқ. Бұл жұмысқа келісу арқылы сіз автоматты түрде өзіңізді фото-видео жазбаға түсіруге және оны таратуға келісім бересіз. Ал бақылаушылар осы баптарды өздеріңізге шығарып алып, егер сізге біреу тыйым салатын болса, аталған заңдарды алдыға тартуларыңызға болады. Әділ сайлау өткізетін комиссия мүшелері бақылаушылардың фото-видео жазбасынан қорықпаса да болады, ал фальсификация жасайтындарыңыз Қазақстанның жұлдызы болуға дайындалыңыздар.